Өңірімізде сыбайлас жемқорлықтың алдын алу шаралары күшейтілуде. Бұл жылы барлық жауапты мемлекеттік қызметкерлерге түзеу мекемелерін көрсету көзделген. Алты ауданнан келген шенеуніктер Төле би ауданындағы қатаң режимдегі колонияның тынысымен танысты. Бала ыстық шайға күймесін деген қайнаған суға саусағын тигізіп қорқытады. Ал лауазымды қызметкердің жымысқы ойын жою үшін сыбайластықпен күресетін департамент жазасын өтеушілермен жүздестіруді жөн санап отыр. Бұл науқанға облыстағы барлық басшыларды қатыстыру басты мақсат. Науқанды шенеуніктерге түзеу мекемесіндегі ахуалмен, яғни күн ретімен таныстыру жұмысына біздің департаментпен бірге мына Түркістан облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесінің департаменті бірлесіп ұйымдастырып отырмыз. Ондағы мақсатымыз мынау қоғамда сыбайлас жемқорлық деңгейін төмендету. Төле бидегі түзеу мекемесін Арыс, Кентау қалалары мен Шардара, Сайрам, Түлкібас, Отырар аудандарынан келген 180 лауазымды қызметкер аралады. Олар жемқорлардың баратын жерін көріп, өз ойын саралады. Бұл жобаның берері мол, дейді ұйымдастырушылар. Облыстық мемлекеттік орган басшыларын сыбайлас жемқорлыққа бармауын және алдын алу бойынша профилактикалық шара өткізіп отыр. Сыбайлас жемқорлықпен күрес барлығымыздың міндетіміз. Жемқорлық қоғамдық індет, көз қысты бармақ бастыға баратындар өңірлік дамуға кесірін тигізеді. Сондықтан аурудың алдын алу үшін түрлі шаралар ұйымдастырылуда. Соның ішінде мемлекеттік қызметкерлерді түзеу мекемелерінің танысымен таныстыру ісі көңілге қонымды. Төле би ауданынан Кенжехан Дүйсенбай, Ерлан Тұралиев, Нұрлан Алтынбеков, жаңалықтар.